Сәлеметсіздер ме, бірінші сынып оқушылары? Сауат ашу сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы – табиғатқа саяхат. Ә дыбысы мен әрпі. Бүгінгі сабақта сен ә әрпін танисың, ажыратасың, оны дыбыспен сәйкестендіресің. Ә әрпін көркем жазуды үйренесің. Алдымен балалар, мына жұмбақты шешіп көрекші. Қып-қызыл айдары бар, қоқиланған айбары бар. Ауық-ауық азан салып, өңеш керген айқайы бар. Дұрыс айтасындар, балалар. Бұл әтеш. Балалар, әтеш сөзі қай дыбыстан басталып тұр? Дұрыс, ә дыбысынан. Бүгін біздер ә дыбысымен танысамыз. Кәне балалар, бәріміз бірге ә деп айтып көрейікші. Ә дыбысы қалай шықты, байқадыңыздар ма? Дұрыс айтасыздар. Ә дыбысы еркін, кедергіге ұшырамай шықты. Ендеше балалар, ә дыбысы дауысты дыбыс болғаны. Кәне, оны өз ешігіне орналастырайық. Балалар, әтеш сөзіне дыбыстық талдау жасайық. Әтеш сөзі 4 әріптен 4 дыбыстан құралады. Енді балалар, осы сөздің құрамында қанша дауысты дыбыс бар екен, назар аударайықшы. Дұрыс, 2 дауысты дыбыс бар. Ендеше балалар, бұл сөз 2 буынға бөлінеді. Ә теш. Сөзде қанша дауысты дыбыс болса, сонша буынға бөлінеді. Бірінші тапсырмадағы қарамен жазылған сөздерді бәріміз бірге оқиық. Ән, сән, дән, әке, сәкен, тәтті, дәрі, дәрігер, тәулік, сәуір, дәуір, әсет. Жарайсыңдар, балалар, сендер өте тамаша оқыдыңдар. Балалар, ә дыбысы сөздің қай жерінде келеді екен? Байқап қарайықшы. Дұрыс, сөздің басында және ортасында келеді екен. Балалар, қазір жылдың қай мезгілі? Дұрыс, қыс мезгілі. Қыс мезгілінде табиғатта қандай өзгерістер болады? Дұрыс айтасыздар. Қыс мезгілінде жер бетін ақ-ұлпа қар басады. Сулар мұз боп қатады. Ал сіздер қыста қандай ойын ойнағанды ұнатасыздар? Дұрыс. Шаңғы тебесіздер, коньки тебесіздер, шанамен сырғанайсыздар. Енді балалар, оқулығымыздағы шана мәтінін бәріміз бірге оқиық. Шана. Әкем туған күніме шана сыйлады. Мен қатты қуандым. Әкеме рахмет айттым. Шана әдемі. Қыста шанамен сырғанаймын. Жарайсыңдар, балалар. Сендер өте тамаша оқып шықтыңдар. Балақай, көркем жазуға дайынсың ба? Тамаша. Ал енді, балалар, ә дыбысының бас әрпі және кіші әрпінің жазылуына мән берейік. Жұмыс дәптерінің 16-шы бетіндегі ә әрпін жазамыз. Есіңде болсын, жазу кезінде дәптерді көлбеу қойып, денемізді тік ұстаймыз. Балалар, сіздер ойын ойнағанды ұнатасыздар ма? Жарайды. Ендеше қарласпақ ойын ойнайық. Ол үшін мына сұрақтарға дұрыс жауап берейік. Ә дыбысы қандай дыбыс? Тамаша. Ә дауысты дыбыс. Ә дыбысы сөздің қай жерінде келеді?
Керемет. Ә дыбысы сөздің басында, ортасында келеді. Ә дыбысынан басталатын сөздерді атай қойыңыздаршы. Дұрыс. Әйнек, әуен, әуежай, әнші. Балалар, біз бүгінгі сабағымызда ән дыбысымен таныстық. Оған қатысты сөздерді буындап, тұтас оқып үйрендік. Ә әрпін көркем жазып үйрендік. Бүгінгі сабақ сіздерге ұнады ма? Онда орындаған тапсырмалар бойынша өзіңді өзің бағалап көр. Барлық талапты дұрыс орындаған бала төбеге шықты. Бүгінгі сауат ашу сабағымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар!